қойында қырып кетті. Мына енді 23 бас қой, 25 бас қошақанды өлді. Енді мына жерде жаралар жатыр. Қойларды қойып атып, жараларды өлген қойлар міне. Жақсы бар, жарар. Қарау мәтір, қазір бұларды қойам. Мұн жатыр. Бұл деген бірінші рет емес. Наурыздың 8 күні дәл осылай шапты. Онда 12 бас қойым кетті. Онда яғни арыздан жаздым, бірақ енді ештеңе еткен жоқпыз. Сол жауылығыдың жауыл қазан қалды. Онда осы малмен кетсін деп солай неттім. Енді міне қадай тағы осы қайталанып отыр. Енді осыны балдарымның ауызынан жырып осыған тамақ жем шөп алып отыр. Бәленбей теңке жемнің несі деген жемнің несі 4000 теңге болды қазір қапшығы. Құрылан деген 5000 теңге, есептей беріңіз. Осы жағдайымыз. Бұдан үкіметтен көмек бола ма екен білмеймін ба. Мұнда енді жігіттер жаңа құлаған малдардан сойып отыр. Қазір енді алатын алмайды. Мұнда сойып отыр. Неткен қан сұраған не қойды. Жағдай осы.